Любой металлургия зауыты акционерлік қоғамы корпоративтік шаралары дамыған бірегей кәсіпорын. Зауыттың 75 жылдық мерейтойына арналған дәстүрлі заводская семья, заводная семья атты КВН ойындар өтті. Әзілкештер сайысында зауыт жастары өзара қалжыңмен бақ сынасып, ұжымның бірлігін ұйымшылдығын көрсете білді. КВН ойындары жастардың бас қосып, көңілді уақыт өткізулеріне таптырмас шара екені мәлім. Атамыш «Заводская семья, заводная семья» байқауы 18 жыл бойы музыкалды фестиваль форматында дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Осы жолы Ертісконцерт сахнасында бас қосқан кәсіпорын жастары қағытпа қалжыңмен шығармашылық қабілеттерін көрсете білді. Командалар арасындағы мерекелік қойылым Үлбі металлургия зауытының 75 жылдық мерейтойына арналған. Сәлемдесуден бастап сахнаға әзілімен музыканы үйлестіре алып шыққан жастардың қойылымын көрермендер ыстық ықласпен қарсы алды. Запомните, вы будете работать с СУТП, изучать БИОК, ПРБ, КОЖБ, РБ и ЕБ. Вам будет проводить ПАП Антон с целью того, чтобы внести в ПКСАК, чтобы в ПКОПБ, чтобы не было ОД и ОГУ. Но так как у вас есть ВУД, вам полагается ОПП, так что идите работать. А теперь давайте представим, как это слышит вновь принятый работник. Аталмыш додада зауыттың ядерный микс, уран, Дай-5-75 командалары өзара кім мықтыны анықтады. Сайысты әділ бағалаған Үлбі металлургия зауытының өкілдері Өскемен қаласының мәдене және өнер саласының қызметкерлері ең мықты әзілкеш команданы анықтауға тырысты. Олар команданың актерлік шеберлігі, әзілдің өзектілігі сынды бағыттарына да мән берген. Что мы будем смотреть как комиссия? Біз комиссия ретінде нені бағалаймыз? Әрине, бірінші кезекте берілген тақырыптың айналасында қозғалған әзілдерді, командалардың көрермен байланысын, белсенді болуын, әзілдің өтімділігін қараймыз. Әзілдің көрерменге өтімділігі өте маңызды. Сондай-ақ командалар қойылған талаптардан шықпау керек. Бұл көңілді байқау ұжымды біріктіріп қана қоймай, оны жаңа жетістіктерге жеткізеді, дейді кәсіпорын қызметкерлері. Зауыттың дәстүріне айналған бұл ойын әлі де жалғасын табары сөзсіз. Такие мероприятия очень важны. Мұндай шаралар ұжымның бірлігі үшін өте маңызды. Шара зауыттың 75 жылдығына арналған. Менің ойымша, командалар бұл шараға өте жақсы дайындықпен келген. Және бізді позитив пен қызықты шоу бағдарлама күтіп тұр. Командалар шараға бірнеше ай бойы дайындалған. Сценарий жазу, қойылымға дайындық, рөлді сомдау, жауапкершілік. Сайысқа қатысушылар ең мықты әзілдермен қатар, көрерменді ерекше сәттерімен таң қалдыруға ниетті. Көрермендерге тосын сыйымызда бар. Қазір барлығын ашып айтқым келмейді. Дегенмен де біз басшылық құрамда істейтін әріптесімізді біздің қойылымда ойнап беруіне көндірдік. Бұл көрерменнің көңілінен шығады деген ойдамыз. Екі кезеңнің қорытындысы бойынша Дай-5-75 командасы үздік деп танылды, ал екінші орын Уран және ядерный микс командаларына бұйырды. Нұртас Қайрылдаев, Ирина Санникова, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.